Армысыздар көрермен қауым, эфирде жақсының ізі бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, аудармашы, биыл ЮНЕСКО бойынша 100 жылдық аталып өткелі жатқан Қазақтың классик жазушысы Бердібек Соқпақбаевтың қызы Самал Бердібекқызы Соқпақбаева. Сізді көргеніме қуаныштымын. Енді Соқпақбаев прозасын оқымаған қазақ кемде-кем шығар деп ойлаймын. Осы Самал апай, менің атым Қожа фильмі шыққан кезде сіз 13 жаста болдыңыз. Бұл бір өте кең тараған фильм болды сол кезде. Қазір дәрене көрермені бар. Сол фильмді көрген кезде сіз бір қандай сезімде болдыңыз сол кезде? Ол фильмнің тарихы енді мен үшін қызық бір жағдайлар болды. Мен ол кезде өзің айтпақшы 13 жастамын, мектепте 7-ші класта оқиым. Бір күні сол фильмді қойған Абдулла Қарсақбаев деген режиссердің ассистенті бізге үйге келді де, маған жаңа фильмнің түсірілу басталды, сені біз Жанардың роліне қараймыз деп студияға шақырып алды. Ертең студияға кел, неден пробадан өтесің деп. Сөйтіп енді қай қыз әртіс болғысы келмейді. Менің де сондай жасырын арманым болған. Әрине, енді мен орысша былай сөйлеп орысша өссем де, бірақ енді әкемнің кітабы ол кезде оқиын білем, мақтанам сол кітапқа. Сонғы мен Жанарда ойнайтын болдым, әртіс болатын болдым деп студияға жүгіріп бармайын ба? Шашымды тарап, әдемі көйлегімді киіп, сөйтіп барып, сонан кейін мені бірнеше фотоға түсіріп, менімен сөйлесіп, ол кезде менімен кім сөйлескенін білмеймін, бірақ Абдулла ағай өзі емес деп ойлаймын. Сонан кейін үйге қайтарды да, хабарласамыз деді. Хабарласамыз дегеннен кейін бір күн өтті, менде енді ұйқы да жоқ, тамақ та іше алмаймын, тыным таппаймын, әйтеуір сабақта да дұрыстап оқи алмаймын. Сөйтіп бір екі үш төрт күнде өтті, үндемей қазақ фильм. Сонан кейін папама айттым, папа осылай осылай мені киноға шақырып еді, Жанардың роліне сені көреміз деп. Чөт үндемей жатыр, бұлар неге үндемей қалды, сұрамайсың ба барып десем. Әкем жағдайды уже білді ма, білген шығар енді. Мен ойлаймын, жаңа режиссердің ассистенті бекер келмеген, сол әкемнің бір сөзін тыңдап келген шығар. Менің мынау үйде бір қызым бар, әртіс болғысы келеді, барып көріңдерші соны деген шығар деп ойлаймын. Сонымен қой енді, звондамаса звондамайды, не қыласың оны деді де, қолын бір сілтеп болды. Әкемнің ол мінезін білемін, көп сөйлемейтін, не бар не жоқ, не иә не болмайды дегеннен басқа сөйлемей қойдым, басқа сұрақ қойған жоқпын. Сонымен әйтеуір шақырмады мені фильмге, жолым түспеді. Енді фильм экранға шыққанда әрине менің жаңа субъективтік бір көзқарасым болды. Жұртпен бірге барып, жолдастарымен кино көріп, жаңа фильмді көріп отырып, Жанарды көрдім. Жаңа Гүлнар Құрабаева деген кісі сомдаған сол рөлді. Жанарды көрдім де, ішімнен режиссердің ойын түсіндім. Мына маған қарағанда Жанар жас. Ол кезде 5-6 класта, мен уже 7 класта. Маған қарағанда нәзіктеу сондай, өте нәзік, өте нежный несі образы. Мен деген ірілеу, кішкене мынан толықтау келген қыз болатынмын. Сөйтіп Жанарды ойнағанды көрдім, жоқ, мен бұлай ойнамас едім, ойнай алмаймын, жоқ, менің қолымнан бұндай келмес еді деп өз өзіме жаңағыдай сондай бір жоқ, жоғалтқан жоқпын, объективно сондай бір ойға келдім де, анау Жанарды, фильмдегі Жанарды өте ұнаттым. Қатты ұнаттым да, просто орысша айтқанда түсіндім, мен бұндай рөлді ойнамас едім, менің қолымнан келмес еді деп. Сол жаңа сондықтан сол фильмнің басы осындай бір қызық. А фильмді қай жерден көрдіңіз ең алғаш? Қазір есімде жоқ, Алматыда әйтеуір бір кинотеатрдан көрген. Ол кезде әр кинотеатрда көрсетіп, премьера болса әр жерде көрсетеді. Қаншама кинотеатр болды. Бір балаларға арналған бір ғажайып туынды ғой. Оны балалар арасында талқыланды ма?
Мысалы, сіздер өзіңіздердің класстарыңызда, ол кезде мен орыс мектепте оқимын. Жоқ, орыс тілінде де шықты. Орыс мектепте ондай талқылап, қай жазушының қызы деп мүмкін мені аса білмегенде шығар деп ойлаймын. Өйткені маған сонда бір ерекше бір көңіл аударып, бір ерекше сезім болған жоқ менде ол кезде. Басқа балалармен қатар жүрдім. Ешқандай менің мынандай особый бір нем болған жоқ. А қазақша мектептерде мүмкін оқытқан шығар, мүмкін талқылаған шығар. Мен оқыған мектептерде болған жоқ. Жаңа ауылыңызды айтып қалдыңыз ғой. Мен де бірнеше рет болдым Қостөбе деген ауылда. Нарынқол ауылының қасындағы бір алақандай ғана елді мекен екен. Табиғаты сұлу. Сол кезде бір үлкен кісімен сөйлестім. Ол кісі өзіне Бердібек ағаның сабақ бергенін, Бекмахановтың сабақ бергенін мектепте бір керемет сағынышпен әңгімелеп берген еді. Осы Бердібек аға менен жаңағы Кенесарын зерттеген тарихшының арасында қарым-қатынастар туралы не айтар едіңіз? Көп нәрсе мүмкін мен білмей отырған шығармын. Мамамның айтуы, в основном сол мамамның айтуы бойынша есімде біраз нәрсе бар. Ол енді 54-55 жылдары Ермахан Бекмаханов реабилитациядан өтіп, енді қалада оны қалтыруға үкімет ондай тыйым салған, Алматыда оны тұрғызбай, Нарынқолға жіберген. Сондықтан бұл кісі Нарынқолда жүргенде, енді үкіметтің қарамауында жүрді ғой, бақылауында. Ол кісі де, неге папам, мамам екеуі сабақ беретін мектепке, ол кісі де мұғалім болып келді. Сонда мамам айтушы еді, бұл кісі енді ірі историк, әдебиетті, тарихты жақсы білетін адам, бірақ мектепте ешқашан сабақ бермеген, анау балаларға сабақтың күн тәртібін, программасын жазуды білмейді екен. Сонда папамнан сұраған көмек. Папам сол кісіге сол программа күн тәртібін, сабақтардың күн тәртібін жасауға көмектескен. Сөйтіп жүріп екеуі жақын бір-бірін танып, танысып, жолдас боп кетті де, бұл кісі Ермұханаға жиі-жиі біздің үйге келетін болды. Енді тимболе жалғыз өзі жүр, үйге келіп, чай ішіп, тамақ ішіп деген сияқты. Сонда кешке қарай енді біздің үйге келгенде, ол кісіні бақылауға алған адамдар бәрі біліп отырады ғой, қай үйге барды, қай үйден шықты деп. Сондықтан папамды соны білет, енді бұл кісінің артынан бәрі бақылайтын адамдар бар деп. Сонда да бұл кісі келгенде екеуі таңатқанша әңгіме жасайды екен, екеуі әңгіме өткізеді. Сонда свет өшіріп тастайды, қараңғы үйде отырады. Анау енді ешкім терезеден көріп, тыңдап, істей алмасын деген сияқты. Сөйтіп қараңғыда көбінесе отырады, бірақ сонда да Бердібектің үйіне барып жүр. Екеуі бірдеңе сөйлеседі, екеуі ымдасады. Осы бұлардың бір нелері бар, секреттері бар деп. Сонымен мектептің директорын, папам жұмыс деп жүрген мектептің директор бар. Сол кісіге жоғар жақтан бір сигнал бірдеңе береді, айтқан шығар. Сонда бір аналарды неге сен қарамайсын, Соқпапаев неге ана кісімен жолдас болып жүрген деп, сонда бірдің айтқан болу керек. Папамды қыса бастады жұмыстан директор. Кәдімгідей түртіп, болмайтын нәрсеге сөзге келіп, енді өзіңіз білесіз қой, біреудің артынан бастықтар нетсе, түссе, онда мазасын алады деп. Сөйтіп, біразға дейін әкем шыдады да, бірақ папамның мінезі де енді бұлай онша жуас мінезді адам деп айтуға болмайды. Сондықтан әбден шыдамы таусылғаннан кейін әке шешем жұмыстан шықты да Алматыға көшті. Арасында қанша уақыт өткен мен білмеймін. Бір жыл ма мүмкін, екі жыл ма. Бірақ сол ауылдан Алматыға көшіп, Алматыда үй жоқ, күйі жоқ, жұмыс жоқ. Екеу енді сонда да Алматыда біраз жүрді. Папамның ең жақын жолдастардың бірі Серік Қирабаев деген кісі, академик, білесіз өзі, филолог, әдебиетші. Сол кісі сол кезде екі баласы бар, қолдарында жұбайы тетя Лияның шешесі бар, бес адам. Соған қарамастан екі бөлмелі үйге бізді, үшеумізді
әке шешем мен үшеумізді кіргізіп, қазіргі заманда ол үші мүмкін нәрсе емес. Таңғалам мен оны ойласам таңғалам. Бұл енді жомарттығы сондай, действительно, нағыз жолдастық мінезін көрсеткен ол кісілер. Сөйтіп солармен бір-екі жыл бірге тұрдық біз. Мамамның естелігі бойынша ол үйден кеткенде енді біразден кейін жұмыс табылған, папама журналға жұмысқа кірді. Сөйтіп сонан кейін тастақ деген жерден квартира алды, квартираға шықты. Сонда кеткенде Әли апайымыз Серік ағайдың әйелі ылғи айтатын көрінеді, бекер кеттіңдер, мынау Бердібек бізбен бірге тұрғанда сондай көңілді, өміріміз көңілді болатын, күнде әңгіме, күнде той думан, өлең, анекдот, қалжын, бәрінен айрылдық сендер кеткеннен кейін деп, өйткені дядя Серіктің мінезі ауыр болатын, көбін демейтін, сондай салмақты адам болатын. Сондай-сондай өмір өткен сол кезде. Рымғали Нұрғалиевтің таудан түскен адам деген естелігі бар. Сол естелікті қарсақ, бір жазушының бір жазудан алыстаған кездері, бір мінезінің бір көмбістік жоқ мінезінде, бір тік сөйлейтіндігін аңғарасың. Бір басшылыққа, бір жоғары жаққа бір ыңғайсыз адам болған сияқты көрінді маған. Дұрыс. Ол қателік емес, енді әкемнің ол қазір бәріне де белгілі әйгілі нәрсе болып отыр өзінің өмірінің сонда бір кезеңдері. Папам 40 жасына жетпей жазуды тастаған адам. Ең мынандай енді жазат кезде бәріне түңіліп, өйткені енді ол өзі де жасырған жоқ ешқашан, мен маған үкіметтің жаз дегенді жаз алмайым, ана госзаказ дейді, соцзаказ, соцреализмді, ондай заказ бен ештеңені жаз алмайым, ал менің жазғанымды жаратпайды, баспайды, сондықтан жазуды қойдым деп өзі талай рет айтқан. Мен бірдіңе, ол кезде мен өзі студентпін, енді есейіп қалған адаммын, анда-санда бірдіңе сұрақ қоям, өйткені түсінбейдін көп жағдай болды мен үшін, сонда әңгімеден қашатын. Көбіне. Қош, қайтесің оны деп, қолын бір сілтеп қоятын. Сондықтан бірдің естісем білсем, мамам арқылы білем, мамам айтыр. Енді мамамда марқұм көп оқыған, ғалым адам. Жалпы бұлай айтсам, мен бұлар енді әке шешем деп мақтамайым, бірақ екеуі де бір-біріне өте сай адам болатын. Өйткені екеуі де әдебиетші. Екеуі де Каспий бітірген әдебиет, қазақ тілі әдебиет факультетін. Мамам айтты, өмірі екеуі өмір бойы қолынан кітап тастамаған адам. Ол кездегі өмір, жалпы бәрімізге енді өміріміздің патшасы кітап болатын. Бірақ біздің отбасымызда енді біз тек ұйықтағанда ғана кітап оқымаймыз, тамақ ішекте әрқайсымыздың қолымызда кітап. Трамвайда, троллейбуста келе жатсақ та қолымызда кітап. Сондықтан әке шешемен бірге сырласатын, әңгіме құрайтын темалары көп болды. Екеуі бір-біріне өте ұқсаған ол жағынан. Сондықтан мамамды айтатын, мынау әкеңе обал болды, талай-талай ойлары бар, ананы жазып, мынаны жазбақшы болып, бірақ мен үкіметтің жағы көзқарасымен келіспейді. Сондықтан енді үлкен нау жазушының драмасы, десе үлкен өте ауыр драмадан драмаға тап болған әкем. Сондықтан мен түсінем, еркін жазалмайтын болғаннан кейін өзі еркін жүрген адам. Әкем ешқашан қызметті қумаған, атақты қумаған, орден біреулермен сөйлесіп, біреулер арқылы іздестіріп, жоғар жаққа бірдеңелерді жіберіп, сәлемдемесін жіберіп, маған анандай бір алып берді. Еш қашан одан вообще аулақ жүрген адам болатын. Сол тек қана кітап, тек қана шығармашылық жол. Соған еркіндік бергенде, әкем кім білсін, талай-талай әдемі бір кітаптарды, туындыларын жазып, бізге бәрімізге көрсетер еді деп ойлаймын. Бір сұхбатыңызда
әкемнің сүйікті жазушысы Марк Твен депсіз. Ал сіздің сүйікті жазушыңыз кім? Бұл сұраққа қысқаша жауап беру қиын. Енді өмір бойы мынау әдебиетпен жүргеннен кейін, тем более мынау кішкентай кезімізден жаңа кітап жастанып өскен совет балаларының бірімін. Сондықтан қазір айта берсе, енді уақыт жетпейді. Біздің үйде үлкен кітапхана болатын, әкешем жинаған. Сондықтан мен енді мынау кітап нені әріпті танығалы баяғы енді Маршак, Барто деп айтуға болады. Әрине, бір мынау жас кезімде, мектепте жүргендегі кезімде жақсы көретін жазушылардың бірісі Марк Твен болатын әрине. Мен ойлаймын, мына Марк Твеннің жазуы мен әкемнің жазуы келеді бір-біріне. Өйткені папам соған мүмкін еліктеген шығар. Әрбір жазушы өзінің бір кумирі болады ғой. Мен ойлаймын, мүмкін еліктеп, өйткені жазғаннан жаңағы мынау кітапты қалай кітапқа жазған оқиғаны бәрін екеуінің жаңа шеберлігімен салыстырғанда бір-біріне келетін сияқты. Енді одан кейін қайсын, енді банальный жауап болуы мүмкін. Әрине Чехов, әрине Пушкин, әрине Джек Лондон, әрине мынау совет кезіндегі Беляев фантаст керемет. Қазақтың жазушылары әрине Әуезов, Шыңғыз Айтматов, оларды кім жек көреді? Есен Берлин, әкем ең сүйікті жазушы мен үшін мысалы. Енді талайын айтуға болады. Әкеңіз енді мына балалар жазушысы, балалардың психологиясын, танымын терең түсінді. Ал енді өз балаларымен қарым-қатынасы қандай болды өксін? Мен о жағынан бұл сұраққа жауап берейін десем, әкем мысалы кәдімгідей мынау тәрбиеге қатты араласып, дәртен кешке дейін бір ақыл айтып, не бір әрбір менің қимылымды аңдып, жаңа көріп, дұрыс тәртіпке салып, ондай мен араласпаған ешқашан. Ну, біріншіден тек қана мынау өзінің творчествомен. Біз кішкентай бір үйде анау СМУ 15 деген районда Алматыда әкемнің бірінші өзіне тиген үй, кішкентай ғана бір бөлме ас бөлмесі, екінші бөлме жататын бөлме. Сонда екінші бөлмеге бөлменің бір бұрышын екі книжный кітап шкафпен бөліп тастап, соған бір кішкентай стол қойып, соған өзінен басқа ешкімге кіруге болмайтындай ғып кабинет жасап қойған. Сонда мағанды соны ұқтырған, кіруге қорқатынмын. Қызығып, столдың үстіндегі заттарды көрейін десем де бармайым, жоламайым. Сөйтіп, әрбір бос уақытын кітаппен жаңа не оқиды, не шығармашылық жаңа жұмыспен отырады. Бірақ бос кездері әрине ауылға апарды, ауылға апарғанда табиғатты көрсетті, таныстырды, жаңа өз үйін көрсетті, мынау кітапқа ылғи мынау Қожан балалы шаққа саяхатқа жазған жаңа текес деген өз үйін. Сөйтіп енді ауылды көріп біліп танығаным әрине папамның арқасы. Ең мынандай әдемі естелігім ол Москвада бірге тұрған кездер бір-екі жыл. Әкем Москвада әдебиет жоғарғы курста оқып жүргенде мамам екеумізді алып барған. Семейный жатақхана бар болатын Горький, Тверской бульвардың несінде бойында. Сонда тұрдық, сонда мысалы тұңғыш рет мені велосипедке, ол кезде үш дөңгелекті велосипед айдап жүрмін, екі дөңгелек енді, давай екі дөңгелекке көш, енді сен есейіп қалған қызсың, анау мен жүру ұят, давай маған мін деп екі дөңгелекті велосипедті үйреткен әкем. Сонда есімде әлі күнге дейін өмір бойы қалды. Бір күні сол сөйтіп үйретіп жүріп, артынан неден ұстайды ғой, сиденьеден.
велосипедті. Сөйтіп енді мен айналдырып келе жатырмын, келе жатырмын, жаңағы нені қораны айналдырып. Бір уақытта босатып жіберді де мені былай жеке өзімді. Өзі артта қалдым демей. Бірақ мен бірдеңені сезгенде артыма жалт қарасам папам жоқ. Сонда видимо есім шығып, мынау бала қорқып қалады ғой. Сөйтіп резко бұрып жібердім де велосипедті. Анау несі дөңгелегі майысып кеткен. Орыстар восьмерка дейді ғой соны. Сөйтіп папам күлді, қарқылдап күліп, сен крутой поворот жасап тастадың балам деп. Сөйтіп сол ертесінде крутой поворот деген кішкентай әңгіме жазып шықты. Ол кезде енді литературный курста оқиды, әдебиет курстарына. Сол, видимо, тапсырма ретінде ме, соны жазып, соған апарып мұғалімдеріне көрсетті. Сөйтіп сондай, енді Москвада жүрген неге маған өте ыстық және сонда бір әдемі естелік деп отырмын. Ол кезде біз Москвада жүргенде маған Москваның театрларын бәрін көрсетті түгел. Балаларға арналған, үлкендерге арналған репертуарды енді 100% бәрін көрсетті демесем де, основның бәрін көрсетті. Қай жерде қандай анау Образцовтың театры болсын, Кукольный, не Тюз болсын, не бір оперный болсын, бәріне апарып, сол кездегі менің көріп, тыңдаған классика, не драма енді ешқашан естен кетпейтін әсер қалдырды. Классикалық шығармалар қайталанып оқылады. Бір рет қана оқымайсың. Осы әкеңіздің шығармаларын бір қайталап оқыған кезде, бір есейе түскен кезде, өмірлік бір тәжірибелер жинаған кезде, бір жаңаша бағамдайтын кездер болатын шығар, иә? Жалпы сіздің айтып отырғаныңыз дұрыс. Қай кітапты алсаң да, мысалы, кейбір кітаптарды оқығың келмейді, өйткені бір 20-30 жылдай өткеннен кейін тағы да оқиыншы мынаны деп ашып оқи бастасаң бір түрлі. Ана бұрынғы әсерің өзгереді, жаңадан әсер ана бұрынғы әсерге қарағанда анандай күшті болмайды. Сондай қатты әсер алмайсың. Сондықтан кейде оқымаймын мысалы. Ал әкемнің кітаптарын анда-санда бір оқимын, оны жасыратын жоқ, мен жиі-жиі оны алып қайталап оқып жүрген жоқпын. Бірақ мен биыл мысалы 100 жылдығы әкемнің. Сондықтан енді кездесуге барам, талай кездесуге бардым, мектептерге, кітапханаларға сұрақ қояды мысалы сол жердегі балалар. Сол үшін кейбір кітаптарын қайталап оқыдым. Оны қайталап оқығанда бұрынғы алған әсерім қатты өзгерді деп айта алмаймын. Өйткені мен көрген ауыл соғалпы, менің білетін туыстарым соғалпы, туыстарының қарым-қатынасы, әкемнің олармен қарым-қатынастары, жаңағы сөзінің арасында қалған ойлар бәрі маған түсінікті. Мен бәрін білем. Соға алпы. Сондықтан мына әкемнің кітаптарын қайталап оқығанда мен басқаша қазір әсер алып отырмын, басқаша оны қабылдап отырмын деп айта алмаймын. Сол бұрынғыдай, бірақ енді кейбір мұтылып қалған жерлерді қайтадан, мынандай жазған екен ғой, былай жазған екен ғой деп. Қап, мына жас кезімізде оқығанда әкемнің қандай қиындықтан өткен, ол кезде аса былай біле бермейсің. Ну да, бұрынғы заман, соғыстан кейін кез, жоқшылық, оны былай формально қабылдайсың. А қазір оқып жүргенде өзің есейгеннен кейін, біраз өмір көргеннен кейін, ойбай ай, мынадан қалай өтті, мынаған, тем более әкемнің мінезін білемін. Әкемнің жаңағы несін білемін, әдет құрпын. Мынаны қалай шыдады, мынаған қалай, мына оңбағандар қалай әкеме қандай қиындық туғызды деп. Сондай, конечно, ну, мүмкін бұрынға қарағанда тереңірек мүмкін оқып отырасың. Бердібек Соқпақбаевты оқып отырған кезде ең бірінші кезекте автор өзін аямайды. Бір жасырмайды, жымқырмайды. Кейбір мәселелерді бір ой жотамен, шамамен осылай болады деп те жазбайды. Өзінің әкесін суреттеуі, өзінің мінезін де. Иә. Бір өзіне сын көзбен қарай алатын адам сияқты көрінді. Осы мінездер бұлай сізге сіңісті ма?
Әрине, әрине, мен мынау есейген сайын кейде бір қылықтарымды байқаймда, мынау мен қазір тура мамам сияқты болып отырмын. Маманың сөзін сөйлеп отырмын, мынау балаларға бірдеңе дегенде, не ұрысқанда, не бір ақыл айтқанда. Әкейде менің әкеме ұнаған, құсаған бір мінездерім бар, енді жайсыз мінез деп айтам, өйткені өзімнің көңілімнен шықпайтын мінез, ұнамайтын мінез. Тез ашуланам, мысалы. Бір әтем сондай мамам ұлға айтады, ой, сенің әкеңнің мінезі күйіп пысатын ғой, тәй нәрсеге шыдамай. Әкем мысалы сонда бір категоричный адам болатын. Біздің үйде мысалы, енді ауылда тұрған бала, шала жетім бала, ешқандай анандай бір тұрмыстық жақсы өмір сүрмеген, жоқшылықта өскен адам. Кейде ойлаймын, бұл мінез қайдан қалыптасқан? Тазалықты керемет жақсы көретін де, тазалықты керемет сақтайтын да, бізден соны талап ететін. Бір шаң, не кір, не күлтінен бірдеңе жатқан көтер алмайтын үйде. Бәрі тап таза минимализм болу керек. Қазір міне минимализм мода болды ғой. Мамам бір әңгімесінде күліп айтатын, кейде бір көптен бері мамамның үйінде бір қытай көрпе болатын, пуховый жүн көрпе, жеп жеңіл, бірақ өте жылы. Оны енді білмеймін қай жылдар алған, сақтап-сақтап пайдаланған ғой, соны айтады. Мына көрпені мен сенің әкеңнен жасырып алған. Мына көрпені мен сатып алғанда бір жарты жылдай тығып жүрдім. Неге? Папаң қатты ұнатпайтын, мещанство дейтін. Не дүние мынау, не дүние құмарлық. Бар ғой анау көрпе. Анау ескі болса да жамылып жүрміз ғой, жарайды сол деп. Ешқашан дүние қызықпайтын. Мынау сервиз, хрусталь, тек қана кітап. Кітаптың шкафтары жақсы болу керек. Орындық, отыратын орындық, кітап жазатын орын, кабинет, тамақ ішетін жер, бәрі таза болу керек, бәрі удобды болу керек, сонда ыңғайлы. Бірақ ешқандай анандай бір артық кілем, не артық бір сервиз, сондай дүниеден әбден алыс жүрген адам болатын өте. Оның орнына мамам екеуі қолдарына тиін түссе театр, бір жаққа бару, қыдыру, көру, кино, кітап. Биыл енді осы жылдығы өткел жатыр, осы мерейтойға деген дайындық қалай болып жатыр? Бұл мәселені бір ауызбен айтуға қиын. Әкемнің осындай үлкен тойы біздің президенттің ұсынысымен, сол кісіге мыңда мың рахмет айтқым келеді. Сол Қасым Жомарт Тоқаев мырзаның ұсынысымен бұл той ЮНЕСКО көлемінде өтетін болды. Мынау Түркияда бұрында қожаны аударған еді түрк тіліне. Биыл да міне өлгендер қайтып келмейді деген романды да Түркиядан аударды. Әкемнің жаңа киген киімдері, ұстаған заттар, машинкалары, суреттер сонда бір әдемі выставка жасады. Сөйтіп талай-талай шараларды өткізді жылдың басында. 22-ші жылы Астанада бір көшеге атын берді папамның. Сондай істер жаңа іске асырып істеріні батыр. Бірақ менің күтіп отырғаным, енді ол да мүмкін болатын шығар деп ойлаймын. Әлі бірде бір баспа өз бетімен маған шығып, енді жазушының мерейтойы 100 жылдық. Соған енді бір толық жаңа шығармашылық жинағын шығару керек қой. Соған енді қазір соны ойға не қолдарына алып жүрген бір жігіттер бар. 40-тың аяғына қарай ауылда үлкен той өткізеді үкімет. Сол тойға арнап енді бірде бір емумысы кітап шықпаса енді білмеймін жазушының. Әңгімеңізге рахмет, келгеніңізге рахмет. Жақсы күндерде жолығайық. Құрметті көрермен, сұхбатымыз YouTube желісінде де жарияланады. Ол жерде ой бөлісіп, пікірлеріңізді жазыңыздар.